мүмкүн мына жерде жаңа программанын жұмыс істемей жатқан себебі, клетцаның істемей жатқан себебі алдымен қосымша функциялар жинақтарын орнату керек. Ол осындай OSGeo shell дейтін соның ішінде OSGeo shell 3.8 версия. Сол арқылы жүргізіледі. Былай ашамыз, запуск жасаймыз. Ашылғаннан кейін терезеде міне көріп отырсыздар, мысалы сіздерде қандай кугис тұр, соның версиясы тұрады. Кугис 3.38-1 деп тұр менде. Сіздерде енді қандай болса, соны қарайсыздар ғой. Енді бізге кугистің өзі керек. Осылай QGIS деп жаздық. Енді осы кезде программамыз ашылады. Программамыз ашылғаннан кейін жаңағы ZCK Tools дегенді көрейік. Ол ашылып тұр мына. Біздің модуліміз бізде жоқ па? Соны көреміз. Міне ашылып тұр. ZCK Tools'ды көреміз. Артық нәрселерін алып тастайын. Барлар керек емес. Енді ары қарай кугисті ашып алғаннан кейін ZCK плагинін қараймыз. Менде орнатылған, сізде орнатылмаған болса, ана жерден install плагин деген жерден плагиндерді орнатып, оның ішінде ZCK табамыз. Мысалы, ол жаздым, менде орнатылғандықтан ол бірден мындай галочка көрсетіп, сіздерде галочка көрсетпейді. Содан кейін install деген басып орнатып аласыздар. Бірақ бұның талап ететіні ол тек қана орнату емес, содан басқа бұның талап ететін нәрсесі ол қосымша пакеттерді талап етеді. Оны осы қайтадан жаңағы OSGeo shell'дің көмегімен орнатамыз. Енді оны қалай орнатамыз? Сайтына қарайтын болсақ, осы scikit-learn'ді орнату керек болған. Ол қосымша пакет. Енді оны орнату үшін біз алдымен ашып аламыз. Ары қарай программамен жұмыс істеу үшін мына сайттарына қарасақ, O4WN дегенді ашамыз, яғни жасаймыз. Бұл бізде OSGeo shell ішінде осылай жазылады. O4W сызық environment. Сонда көрсетіп тұрған осы environment-тен осы ортада орнатылған өзіне керекті файлдардың тізімін көрсетіп жатыр. Енді біз осы жерде осыны кіргеннен кейін бізге керекті команданы тереміз. Тергенде осы көшіріп алуға болады. Мен осы қайтадан OSGeo shell'ге барып, осыны қоямыз, enter бассақ, ол бізде пакет орнатылады. Ары қарай мындай программа орнатылып жатыр. Программа болғанда оның қосымша компоненттері, оның қажеттілігі жаңағы плагин ZCK дұрыс жұмыс істеу үшін, классификацияны жасау үшін тура осы қажет. Енді міне қарап отырсаңыздар, мына жерде толықтай орнатылып болды. Енді қайтадан кугиске барамыз. Біздің дайындалған эталон мен растерді көреміз. Сол бүгінге растер мен векторымыз бар. Оларды таңдаймыз. Бізде download ішінде болды. Қателеспесем,
Яғни бізде эталондарымыз бар, бірнеше класс. Оның ішінде су нысандары, бірнеше түске боялды. Енді мазмұнын қарайтын болсақ, 1, 3, 4, 5, 6 деген контурлар бар екенін. Енді бұдан ары қарай жіктеу жасау үшін ZCP-да біз файлды таңдаймыз, растрлы, одан кейін класс деген векторлық қабат, одан кейін класс деген бағанасын таңдаймыз. Form classification басамыз. Кешегі программаны қосқан кезде классификация нәтижесі шықпаған болатын. Қате шықты. Енді қайтадан өшіріп қосып көреміз. ZCP classification ашамыз. Соның ішінде бізге керек. Мысалы, support Gaussian, mixture model, Gauss таралымы бойынша жасалған моделді қолданамыз. Суретіміз осы, эталондарымыз сол, эталондарымыз класс деген бағанада тұр, мысалы. Кестесін ашып көретін болсақ, мынадай класс. Енді осы класс бойынша жіктеуді бастаймыз. Нәтижесі бірден шықты. Нәтижесі қабаттар тізімінде де пайда болды. Көрсетуге болады. Түрлі түсі болмайды бірден. Нәтижесін көру үшін біз символдарын өзгертеміз. Жеке мәндер бойынша бояймыз. Яғни бір-ақ канал болғандықтан өзі көрсетіп тұр. Және кездейсоқ түстермен бояймыз. Классификай десек, түстерді кездейсоқ түрде бөліп тастайды. Окей дейміз. Және осылайша, мысалы, категориялардың жіктердің бейнелерін көре аламыз. Екесінше оларды енді бастап қойған мақсатымызға жеттік. Суретіміз бар, эталондарымыз бар, және жіктеу нәтижесі бар. Енді бұл жердегі айырмашылығын көріп отырсыздар. Класс пен эталонның саны аздау болып тұр. Яғни мысалы кейбір судың беткейі мысалы басқа классқа қосылып кетіп тұр. Бұл жағын жөндеу үшін жерге қосымша эталондар қосу керек. Бұл да су деп. Бірақ бір жағынан бұның барлығы бұлт сияқты көрініп тұр. Мүмкін бұл себебі байқап отырсаңыздар бұл бар. Осы тектердің үстінде көлеңкесі бар, бұлты бар. Барлығы байқалып тұр. Яғни радар оптикалық кешіріммен оптикалық суреттермен жұмыс істеген кезде осындай ерекшеліктер болады. Соны ескерген дұрыс. Рахмет. Сәттілік. Осыны жасап көресіздер. Ең бастысы шыдам таныту керек.